Ерлік ешқашан ұмытылмайды. Маңғыстаулық бір топ соғыс ардагері қан майдандағы ауыр күндерден күмелеп, жастардың бойына отан сүйгіштік қасиетті сіңіру үшін еліміздегі жалғыз теңіз жаяу әскери бригадасында болды. Қарт жауынгерлер жас сарбаздардың өмірімен, әскери техникалармен танысып, жауынгерлік ботқадан дәм татты. Нұр Отан партиясы мұрындық болған патриоттық шара республикалық ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында өтіп отыр. Ұлытан соғысына Маңғыстау облысынан 6000 адам аттанып, жартысы ғана елге аман оралған. Солардың бірі 90 жастағы Қылыш Өтетілеу. Ауыл мектебінде бала оқытып жүрген 18 жастағы жас ұстаз әскери дайындықтан өтіп, атқыштар дивизиясына алынады. Қашанда отанға деген ұлы сезімнің қадірін сезіне білген жауынгер сұрапыл соғыста да аянып қалмайды. Өміріне төнген қауіпке қарамастан көкірегін оққа төсеп, жаудың бетін қайтарады. Грек майданда болдық, жараландық. Соғыстың өте қауіпті, өте әділетсіз, өте адамдар үшін ең қатал өмірдің ең зиянды бөлігі екендігі барлығымызға аян. Мен жастардың осы соғыс жүйесіндегі жұмыстардан аулақ болуын тілегім келеді. Жастардың қазіргі замандағы талабы, мақсаты тек білім алу. Отан үшін от кешкен бір топ майдангердің әңгімесін тыңдау үшін еліміздегі жалғыз теңіз жаяу әскери бригадасына студенттер мен жоғары сынып оқушылары да келіпті. Ардагерлер жастарды ел үшін аянбай еңбек етуге, тату тәтті өмір сүруге шақырды. Ал теңіз жаяу әскерлері қарт жауынгерлерге өздері дайындаған ән кешін ұсынды. Күш қайрат берді олардың әңгімелерімізге. Осы олардың сол кездегі болған оқиғалар, қандай жағдайда өмір сүргендері, қандай жағдайларда жаумен шайқасқаны барлығы бізге қызықты болды. Майдангерлер бұл күні 70 жыл бұрынғыны еске алып, сарбаз ботқасынан дәм татты. Жас жауынгерлердің әскери дайындығын тамашалап, әскери техникалардың мүмкіндігімен танысты. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтаудан.